25 жыл ішінде Қазақстанда заманауи әрі бәсекеге қабілетті ақпараттық коммуникациялық сала қалыптасты. Бұл туралы кәсіби сарапшылармен кездесу барысында ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев мәлімдеді. Ведомство басшысы жиынға қатысушылардың сұрақтарына жауап бере отырып, еліміздегі тілшілер ақпарат таратуда заман талабына сай әдістердің барлығын қолданып отырғанын алға тартты. Сондай-ақ Дәурен Абаев телекоммуникация желісінің сандық сапаға көшіріліп, әлеуметтік маңызы бар мемлекеттік қызметтердің автоматтандырылғанын атап өтті. Қазіргі біздің журналистика енді-енді тәуелсіз болып келе жатыр деп ойлаймын. Сондай өзінің сана-сезімі соған енді жетіп келе жатқан сияқты. Заманауи журналистика болды.